8 қыркүйекте Бразилия астанасы Рио-де-Жанейрода 15-ші паралимпиадалық ойындардың алауы жағылады. Халықаралық жарысқа елімізден 11 спортшы қатысады. Олар жүзу, пауэрлифтинг, жеңіл атлетика, дзюдо мен жебе ату сындарына қатысады. Олимпиада жүлдесінен үмітті зілтеміршілердің Алматыдағы өткізген соңғы жаттығуын біздің тілшілер көріп қайтқан еді. Зілтемір көтеретін спортшыларымыз олимпиада ойындарына деген жаттығуын Алматыда өткізді. Бүгін түнде Вадим Дукарт, Гүлбану Әбдіхалықова және Раушан Қойшыбаевалар Рио-де-Жанейроға аттанады. Олар лицензияларын әлем кубогы мен Азия біріншіліктерінде жеңіп алды. Біздің спортшылар әлемдегі үздік ондық қатарына кіреді. Сондықтан жеңіспен оралады деп сенеміз. Барлық онына да жақсы жетістікке жетіп, алтын медаль, күміс және қола үшеуінен де құр қалмай бәрінде алып қайтуға тілек білдіремін. Қазақстан паралимпиадалық ойындарға 2008 жылдан бері тұрақты қатысып келеді. Бірақ осы уақытқа дейін біздің спортшылар әлі жеңіс тұғырына көтерілмепті. Әрине, әр спортшы осындай халықаралық жарысқа қатысуды армандайды. Спортшыларымыз бар күш-жігерін салып, жаттығып жатыр. Жарыстан жақсы нәтижемен ораламыз деген үміттемін. Мүмкіндігі шектеулі жандардың спортпен белсенді шұғылданып, ел атынан әлемдік деңгейдегі жарысқа қатысуы өзгелерге үлгі боларлық. Олардың жеңіспен оралуына тілекшіміз. Алмас Садуақас, Галина Полевая, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан.